Және мен Мико. Бүгін біз сіздермен бірге қазіргі таңда әйгілі болған Лизун челлендж түсіретін боламыз. Яғни бұл ойынның шарты бойынша Лизунның құрамдас бөліктерінің барлығы да шарлардың ішінде болады, және оларды жару арқылы біз Лизунның жаңа түрін жасайтын боламыз. Ал ендеше видеоны бастаймыз. Ойын шарты бойынша кез келген адам көзін жұмып, бір шарды таңдайды және келесі адамға береді. Яғни бұл біздің ойлап тапқан ережеміз. Осы бойынша қазір біз Лизундарды таңдайтын боламыз. Мен бастаймын. Иә, жарайды. Сен өзің сақтан мен алдыма қой. Бұндай кислота ма? Достар, маған несиелі білмеймін ішінде. Не бар екен білмеймін, бірақ осындай таңдап берді. Енді мен несиелге таңдап. Нико. Бұл ішінде декор болу керек. Енді біз осыдан жарамыз. Дайын тұрмыш қосу. 1, 2. Достар, білмейміз ба, ішінде не бар екен? Борная кислота, бор қышқылы, немесе борная кислота сияқты. Тауы қышы дейді. Болып кетті ішіндегі борная кислота. Негізі көпіріп болып кетті. Енді не істейміз? Анам бір şey yok. Қуанышқа орай қолым жаман болып кетті. Декор. Дым жоқ ішінде. Негізі әділетсіз несібізді. Бұны біреуген жан. Кішкені жар сеш. Мен өзіме тағы да өзіме жіткі милақ бөлетектің себебі менікінің барлығы жерге ұшып кетті. Достар, бізде мені 2 шар ғана қалды. Ал енді біз видео жалғастырамыз. Мен таңдап кетті маған. Клей істекен. Декор. Краска ма? Жоқ, декор. Кім? Никоны алып жүрші. Ох, мен бір жарам. Мен енді ең соңғы шарда мен ең соңғы 2 жарам. Точно. Тағы да осындай. Несиелінің жолы болғашын. Яғни айтқанда біздер таңдамай қойсақ та болады, себебі бізде тек бір ингредиент. Ол әрине құба. Болу үшін әне құрылыста пайдаланатын құба клейді алу керек. Оны үйдегі ата-аналарыңызды сұрасаңыздар білетін шығар. Ал егер құба клейді луч деген сияқты фирмалардан алатын болсаңыздар, олар өте сұйық.
яғни сіздерде пайда болмайды. Оны сіздер абай статын серверден таба аласыздар. Енді, мен екінші. Бұл сервер сәтті болды. Енді мен өзім көрерім. Кәдімгі қаймақ жейін кетті. Қаймақ сияқты. Бірақ сабыстақ қаймақтан. Мен уже қаймақ бізде бүгін папатрик көп. Бүгін достар айтпақшы біз Galaxy записи болады. Яғни екі ресімді араластырамыз. Реконды көп, ал менікі қызғылт түстес. Онда да керек емес. Мен мынау тұрып кетті. Солай сөзім береді. Николика уже не істеп жатыр. Сенің бұрқышқа көп керек сияқты. Жаңа кетіп кетті. Әсіресе менікі вообще шоқ болып кетті ғой. Міне менікі де әдемі түс бойынша жатқан. Менікі де басымен. Нелген әдемі түс. Маған достар кішкене краска қосу керек сияқты, себебі мен красканы барлығы мені қолымда. Біздің бұрқышқылымыз өте аз болған секілді. Себебі тек осындай масса ғана пайда болды. Қардың ішіне көп қоссақ та бәрі көпіріп кеткен сияқты үреулерден болды шығар. Шарды үру үшін бізге 2 сағат керек. Бізде күшті болып. Енді достар, біздер оған дегенде бұрқышқылы тым аз болып кетті, сондықтан сода ма бірден қосамыз. Сода немесе лак для волос. Солай қосамыз. Бізде Лизун менде шықты, бірақ Никода күшті болып шықты, а менде бұрқышқылы яғни жетіспейтін секілді. Менде бұрқышқылы бітті. Енді мен осындай лак для волос қолданып көремін. Немесе содамен ыстық судың қосындысы. біздің лизунымыз дайын болды. Дайын болды, бізде осындай керемет флаффи слаймға ұқсайтын лизун пайда болды міне. Сондай керемет. Өте жақсы тартылады, және моншақтар түседі деп. Бірақ бір жаманы моншақтар түседі, яғни біз декор ретінде қосқан болатынбыз. Бірақ ол сондай керемет. Әсіресе түстерін қараңыздар. Сондай керемет болды. Және де оның дауысы керемет шығады. Менің ойымша бұл менің істеген ең жақсы лизундарымның бірі болып табылады. Бізде лизунымыз дайын болды, және де біздер 2 лизунды араластырып көрдік. Сонда бізде түсініксіз түс шықты, пайда болды. Фиолетовыйға ұқсай ма? Күлгінге ұқсас. Бірақ менікі әлі араласпады. Және де ол керемет дауыс шығарады достар. Айтқым келетіні. Сонымен достар, сіздерге бұл видео ұнаса, бізге лайк басып, біздің каналға комментарийға өз пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. және де біздің каналға тіркелуді, қоңырау шаны басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Нико және де мен Нико, Angels каналы. Сонымен сау болыңыздар. Келесі көріскенше.